Ақтөбе мектептерінде еріктілер клубы құрылып жатыр. Оған 8-ден 11-ші сыныпқа дейінгі оқушылар қабылданады. Олар келесі айдан бастап қоғамдық маңызы бар шараларға қатыспақ. Ал ең белсенді әрі үлгілі жастар елордада арнайы курстан өтеді. Клубта оқушылардың шығармашылықпен айналысуына да жағдай жасалған. Данияр Ержановтың волонтерлік қызметпен айналысқанына 3 жылға жуықтады. Ол сабақтан бос уақытта тағдыр тәлкегінен түскен жандарға көмек көрсетеді. Бірде бірінің ауласын тазартып берсе, енді бірде көпке үлгі боларлық маңызды шараларға қатысады. Белсенді оқушының еңбегін қала басшысы да еліп, алғыс хатпен марапаттаған. 3 жыл ішінде көптеген жұмыстар атқардық. Оның ішінде көбінесе ардагерлермен жалғыз басты аналарға көмектесеміз. Ол үшін біз көптеген сауап жинаймыз, бізге де игілі іс болып саналады. Әрине, олар да өмірдің уже бір сынағын алып тұрған адамдар, оларға біз қолдауымыз керек. Еріктілер клубына кіргеннен біз далада бостан бос жүрмейміз. Данияр секілді жоғарғы сынып оқушылары қазір мектептерде құрылып жатқан еріктілер клубына қосылуды. Әзірге қаладағы 27 білім беру ұйымында жастар орталықтары жұмысын бастады. Қалғандарында түсіндіру іс-шаралары жүргізіліп, арнайы ережелер бекіп жатыр. Мектеп мұғалімдерінің айтуынша, оқушылар ел президентінің биылғы жылды еріктілер жылы деп жариялауын зор қуанышпен қарсы алды. Сондықтан да оның аясында атқарылатын жұмыстарға үлес қосуға дайын. Әрбір мектепте 20 оқушы. Егер де 80 мектепті алатын болсақ, 1500 біз волонтерлі жаңағы осы жылы қамтиын деп отырмыз. Бұл еріктілер мүшелігіне кіретін балдар. Әр мектептерде еріктілерге кірмейде жұмыс жасап отқан волонтерларымыз бар. Төзімділікке, инабаттылыққа, парасаттылыққа, патриоттыққа, достыққа, қарым-қатынасқа барлығына үйретіп отырмыз. Өмірде үлкен керек нәрсе. Бүгінде қаладағы жоғарғы оқу орындары мен колледждерде ондаған еріктілер тобы бар. Биылдан бастап жұмысқа тартылатын мүшелеріне ақы төлеу қарастырылған. Ол үшін 4 университет білім және ғылым министрлігінің бөлген 200-ден аса грантын иеленіпті. Енді Ақтөбедегі еріктілер қозғалысының дамуына мектептің жоғарғы сынып оқушылары да үлес қоспақ. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24.